Биыл сыр күрішшілері тағы да рекорд жаңартты. Дәстүрлі алтын дән мерекесі аясында көл-көсір өнім жәрменкеде саудаланып, ауыл шаруашылығы саласының үздіктері марапатталды. Ырыс тойы ат бәйгесіне ұласты. Қызылорда қаласының туған күнімен қабат келген мереке гала-концертпен қорытындыланды. 500 жүк көлігіне тиелген 1700 тонна өнім. Нарықтағы бағадан 10-15%-ке арзан сатылды. Жәрменкеге облыстың барлық ауданы қатысты. Көшіміз бойынша 530 400-дей тонна өнім жиналды. Жалпы өнім 63-пен аяқтадық. Былтыр 54-те 7 центнерден гектарына рекордтық жағдайға жетіп отырмыз. Рекорд жасағандардың еселі еңбегі ескерусіз қалмайды. Алтын дән мерекесіне арналған салтанатты жиында аймақ басшысы ауыл шаруашылығы саласының үздіктерін марапаттады. Аграрлық секторда өндірілген өнім көлемі 1,5 есеге өсті. Ауыл шаруашылығына салынған инвестиция көлемі 46 есеге, тамақ өнімдерін өндіруге салынған инвестиция 10%-ға ұлғайып отыр. Жалпы егіс көлемі 2014 жылмен салыстырғанда 25 мың гектарға артып отыр. Бұл жолы ырыс тойы Қызылорда қаласының туған күнімен қабат келді. Ат бәйгесімен жалғасқан мереке қала күніне арналған гала-концертпен қорытындыланды. Мерекелік шарада елге еңбегі сіңген бірқатар азаматқа Қызылорда облысының құрметті азаматы атағы берілді. Сондай-ақ облыс әкімі Екатеринбургте өткен әлем чемпионатында ел мерейін үстем еткен боксшылар Қамшыбек Қоңқабаевқа 2 миллион теңге, Тұрсынбай Құлахметке 1 миллион теңге, еркін күрестен әлем чемпионатының күміс жүлдегері Дәулет Ниязбековке 2 миллион теңгенің сертификатын табыстады. Ал олардың бапкерлеріне 500 мың теңге сыйақы берілді. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Айтмұхамед Байділдаев, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы.